Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Аяулым. Мен Асфендияров университетінде 2-ші курс жалпы медицинада оқитын боламын. Оқитын боламын емес. Әбден бізде мынандай ғой. Сабақ айтқан кезде де осылай болады, осы процесстен кейін андай болады деп біз әдеби түрде сөйлеп үйреніп қалғанбыз бар ғой. Содан кейін менде бірдеңе айтатын болсам, үйде де әңгіме айтып отырамын ғой, сол кезде солай айтамын ғой, осылай болып табыламын ғой деген сияқты қылып айтып қала беремін ғой, солай әдеби түрге үнемі үйреніп кеткенмін. Қысқаша бұл видеоға, яғни тоқталайық, иә? Бұл видеода мен 2-ші курстың 1-ші семестрінде қандай сабақтар болады, қалай сессия тапсырамыз, модуль деген не. 1-ші курстан кейін мен вообще шоке болдым, шынымды айтайын. Модульге вообще қатты үйренген жоқтығымын. Ал қазір мені побольше 1-ші курстан қарағанда көбірек білемін. Бәрібір 1-ші курста оқығандарының пайдасы 2-ші курста тиеді. Так, бізде былай қойды. Бізде понедельник күні эпидемиология және гистология қойды. Осы эпидемиологияға бірінші тоқталайық. Бірінші эпидемиологияда 15 апта болды. Бізде барлық сабақтар негізі 15 апта болады. Кейбір сабақтар ғана 10 аптадан солай бітіп қалады. Модульға байланысты. Бізде мынаны қараңыздар, эпидемиологияда бізде аурудың қалай таралу жиілігі, қалай бір-бірінен жаңағы жұғады, қай мемлекеттерде қандай көрсеткіш көрсетті деген сияқты нәрселердің барлығын айтатын сабақ болды да. Бұл сабақтан тек қана бір-ақ рет ірік тапсыратын болдық. И ол сабақ қатты қиын емес. И Асфендияровтың, яғни тағы да басқа жерлерінде корпустар бар ғой, сол корпустарда өтілетін еді. Апайлар өте жақсы. Сабақ айтсан 90 қойып береді сразу. Платный грант деп бөлмейді. Келесі бізде гистология болды. Эпидемиологияда РК-ның бағасы өте жоғары рөл ойнайды. Яғни бір-ақ рет болады ғой РК. Ол кезде біз таппай қиналып солай ең төмен алып қалғанбыз енді сол кезде. Өзім грантта оқимын ғой. Содан кейін бізде гистология болатын. Гистологиядан әр модуль бойынша өтетін. Бізде еще қызық гистология қандай ішінде процестер болды деген сияқты. Бізде еще РЗЧ-дан, мысалға бізде модульдер болды, РЗЧ, неврология, УДИ, движение болды. Осы 5 модуль бойынша бізде каждыйның гистологиясын өтетін. Біз ешқайсында қалмаған. Только УДИ-да болмайды. Одан кейін гистологияда сол бүкіл жаңағы неврологияда жаңағы нейрондардың гистологиясын, жаңағы гипофиздің гистологиясын, гипоталамусын, сондай нервке байланысты жаңағы эндокриндік бездердің бүкілінің гистологиясын өтесіздер. Қайтадан әдеби тілде кетіп бара жатырмын, байқасаңыздар. Одан кейін бізде 2-ші күнге бізде физиология қойған. Физиология бізде 5 сағат болады, сұмдық. Бірақ біз апайға айттық, апай 4 сағат өтесіңізші, пожалуйста, деңгей жарайды. Өйткені 1 сағатта срок болатын. Сонымен ол бізде физиология 15 апта болды. Тоже. Одан кейін бізде ол да модульға байланысты болады. Қазір модуль не екенін айта кетейін, иә. Одан кейін бізде среда күні социология. Социология дейтін прям мынандай сабақ қой. Андай демалатын сабақ деп айтсам да болады. Өйткені қоғам жайлы айтасың, қандай не болады, қандай саясаттан кейін қандай, в общем, саясатқа байланысты нәрселер айтылады. Ол 2 іркі болады, екеуі де жазбаша болады, и бұдан экзамен болады ғой. Экзаменде бірақ күшті, оңай сұрақтар, қатты қиналатын емес, ең оңай сабақтар осылар. Эпидемиология, социология, научный проект, биостатистика дейтін сабақтар ең анандай демалатын сабақтар. Бірақ иногда сұрап қалсам қыс дейді. Бізге білмеймін, бірақ андай апайға байланысты ғой. Бүкіл нәрсе. Апай бізде өңшің жуас апайлар түсті, содан кейін солай жолымыз болып кетті. Одан кейін бізде генетика болды сол күні. Социология бітеді. 11-де, 12-де генетика болды. Генетика сұмдық болды ғой 2-ші курста. Білмеймін, осы келесі келе жатқан, осы 1-ші курстан 2-ші курсқа өткенде, бірақ генетика болмайды екен, оларға 3-ші курста болады деп естідім. Білмеймін енді оны. Бірақ генетикада полный аурулар, қандай механизм. Осы кезде 1-ші курста цитология дейтін пән болды, сол цитология пәнін оқымасаң, саған 2-ші курста явно қиын болады. Ананың бүкіл процесті білмесең, сен ана аурудан қайдан шығып жатыр, қалай бітіп жатыр ана ауру деген сияқты сұрақтарды вообще мына миың қақпайды. Вот сол үшін 1-ші курста цитология пәні бойынша сол маңызды болады. Одан кейін бізде четверг күні, бейсенбі күні бізде научный проект
одан кейін биостатистика, биоэтика деген сабақтар болды. Біз биостатистика деген сабақты жаңағы біз былай жасадық, ол 8 апта болды да. Ал биоэтика ол бізде 8, 9, 10 апта ма болды. 2 рет өттік биоэтиканы. Биостатистиканы бізде 8 рет өттік, шатаспасам. Одан кейін научный проект. Андай олар оңай сабақ деп айтса салсам болады. Если научный проект пен биоэтика өте оңай сабақтар, а только қиыны бізде биостатистика. Биостатистикада ужас айта алмай кеттім ғой. Биостатистикада бізде аурудың қандай процестермен таралу жиілігі бірдеңе дегендер көп. В общем, математиканы талап ететін сабақ негізінде. Диаграммасы сондай көп болды бар ғой. Мен өзім оны қатты не істеген жоқпын. Оқыдым, бірақ только жазбаша, типа тупо сол жерде біліп кетсем болды деген сияқты оқыдым. Ал қалған сабақтарды мен олай оқи алмаймын. Мен түсініп оқи алмасам қалған сабақтарды. Только осы сабақтардың ішінен только мен биостатистиканы ғана солай өткен шығармын. Осы сабақта біліп кетсем болды деп. Одан кейін бізде қайтадан бізде деп. Одан кейін бізде жұма күні микробиология болатын. Микробиология прям обожаю сол сабақты. Өте қызық сабақ. Вирус, бактерия қалай қоректенеді, қандай органеллалар бар, қалай тыныс алады, қалай қоректенеді, қалай көбейеді, қалай зерттейміз, қалай таралады, инфекция қалай пайда болады, лимфоциттер қалай пайда болады деген сияқты көп сұрақтарға жауап береді. Еще бұл өте тығыздап тастаған ғой бүкіл. Мысалға бір күнде саған бір сабақтың өзіне 100 бетті бере салады. Екінші сабағында саған 20 бет, үшінші сабағында 30-40 бет бере салады. Сол жағы минус болды бізге. Өйткені қазір 5 жыл ғана оқып дипломды беретін болғаннан кейін бүкілін тығыздап тастаған ғой. Одан кейін сол жағы бізге кішкене қиындау болды, бірақ қалып шықты оның барлығын. И бұдан бізде не болады, одидан сессия болады. Одидің ішіне осы микробиология кіреді ғой. Одан кейін бізде микробиология бітеді, одан кейін бізде сразу анатомия басатын. Вот анатомия люблю бар ғой, қатты бір пульсы анатомияда рахаттанып оқисың ғой. Сабақты айтып атасың, рахаттанып оқисың дейді. Апай, мен айтайыншы, осыны бүкілін түсіндіріп кәдімгідей өзіңнің қызығатын мамандығың болса, бүкіл жерде алып шығасың. Андай айту, түсініп, мына жерде не бар екен, мына жерде қандай нерв өтіп жатыр, қалай нервтендіріп тұр, мына жерде қалай болып жасайды, қалай өрімдер түзіп жатыр деген сияқты қызықты процестер болады. Анатомияны бірінші курста өтесіздер, ол оңай болатын сияқты. Неврологияда, модульдерді айта кетейін, жаңа бізде 5 модуль болдық деген, сол 5 модульден только 4-еуі ғана сессия алады. Мына жерге қазір картинасын шығарам, жазып алсаңыздар болады. Бірінші бізде РЗЧ, ОДИ, неврология, одан кейін социология. Осы 4-еуінен не тапсырамыз? Сессия тапсырамыз ғой. Біріншісі бізде неврология. Кстати, мен бүгін ғана неврологияны тапсырып тастадым. И менде 19 күні, желтоқсанның 19 күні менде социологиядан болды. Ол кезде онлайн болды, компьютердің алдында, тарс оңай сұрақ түсті. Билік дегеніміз не деген сияқты оңай сұрақтар. Сол оңай сұрақтардан кейін деп 23 күні, бүгін желтоқсанның 23-ы бүкіл Jingle Bells болмаса біз сабақ оқып жүрміз деп. Өйткені осы үнемі сондай ғой. Асфендиярса дейтін жаңа жыл басталса, либо бізде тура 30 күні сағат 7 мен 8-дің арасында сессия тапсырамыз. Еще ол ең маңызды сессия ғой, ең қиын деген сессия. Ол кезде жылап шығамыз ба, күліп шығамыз ба, тура жаңа жылдың алдында ғой. Сол жағы қызық болды. Одан кейін бүгін тапсырып шықтық физиологиядан жазбаша. Осы неврология, анатомия, гистология, физиология. Физиология бізде ауызша тапсырады, бұл 60% алады, яғни 100%, 60% деген, мысалы сен 100 балың бар, соның 60 балын физиология алады. Ал қалғанын жаңағы анатомия 20%, гистология 20% алады ғой. Ал олар ауызша сұралады ғой бізден. Вообще сұмдық не болатын. Бірақ мен препараттардың примерно қандай екенін бірінші әкеп көрсетеді, сол кезде бүкілін айтып аласың, потом оңай өзіңе. Физиологиядан маған жазсаңыздар мен жіберемін, ақпараттардың барлығын деп қойды деймін. Жоқ, шынымен менде бүкіл ақпараттар сақталған, даже бірінші курсқа дейін бүкіл қандай сессия болған туралы бүкілін солай жинақ болғанша бір папкаға жазсаңыздар жібереймін сіздерге. Одан кейін
анатомия мен гистология 26 күні кіреміз, ровно 3 күннен кейін. Ол вообще қызық болайын деп тұр. Қандай апай түседі. Бүкіл нәрсе экзаменде вроде естідім, алдыңғы группада 3 адам отырған екен, орыс топтарынан сұрадық. Досаев ағай, Бауыржан ағай, одан кейін Нұргүлім апай. Нұргүлім апай деген болса анатомия кафедрасының сабы ғой, енді өте қатал. Бүкілін қинап жатыр деді. Қалған 2 ағай айтсаң нормально қойып беріп жатыр дейді. Сол. Одан кейін менде РЗЧ ол бізде осы ғой ең қиыны деген. РЗЧ деген адамның репродуктивті жүйесі, яғни жыныс мүшелері туралы, гормондары туралы айтасың. Анатомия, гистология, физиология, генетика, биохимия кіреді бұған. Физиология, генетика, биохимияның осы үшеуінен 3 сұрақ келеді. Надан шеу. Ойлаңшы, 1 сағат береді соның ішінде. Бүгін мен физиология тапсағанда 1 сағат берді, 3 сұрақ болды. 3 сұрақтың 3-еуіне білдім мен. Одан кейін қуанып шықтым сразу. Маған күшті сұрақ түсті, осындай деп. Вообще біреулерге вообще оңай сұрақ түскен. Гипофиздің алдыңғы бөлімі қалай аталады, қандай гормон бөледі, қалай реттеп отырады сол гормондар деген сондай сұрақтар түскен екен. Енді әркімнің өзінің бағына қарай ғой. Одан кейін РЗЧ-да анатомия, гистология ауызша сұралады. Жаңағы физио, генетика, биохимия. Мынаған қарап айтып жатыр ма? Биохимиядан бізде 3-еуі қосылып, 3 сұрақтан 1 сағатта жауап беріп үлгеру керек. Сен сотка қарайым, шпор қарайым деген вообще қалады сразу оқып алып, соны жаттай саған дұрыс сияқты. Одан кейін бізде ОДИ-дан болады. Менде ең төмені осы РЗЧ-ның ордысы, менде 79-да 8 басықтай болып тұр. Қалғандарының барлығы жоғары болып тұр ойырда. Соған кішкене уайымдап тұрмын, қалай болады екен деп. Сол, бірақ қатты уайымдау емес. Күн үстіне оқу үстіндеміз енді деп. Сол, одан кейін ОДИ деген бар. Бізде бұда биохимия, микробиология, физиология болады. Олардың бүкілі қосып, бұда ауызша жоқ та. Ең жақсы бұда анатомия, гистология деген жоқ. Сонысына шүкір. Одан кейін үшеуінен 3 сұрақ келеді деді. Бұдан да білмеймін енді қандай келетінін, бірақ кіріп шыққандар өте қорқынышты деп жатыр. Соған қарағанда бұнда оқу керек өліп. Андай каждый бір сөйлемнің өте маңызы өте жоғары. Мысалы физиологияны тапсырғанның өзінде де мысалға маған ұйқы туралы жаңағы билет келеді ғой. Сол мысалға ситуациялық есеп береді, ситуациялық 3 сұрақ қояды. Мынау қандай ұйқыға жатады, тез ұйқы немесе баяу ұйқы деген сияқты. Қай электроэнцефалограмманың қандай толқындар арқылы зерттейді деген сияқты. Бір сөйлемнің өзі оны зерттейтін кәдімгідей білім болып қалады. Сол үшін барлығын оқимыз бар ғой, қиынасақ та. Оқымай өтіп кете салайын десең тағы болмайды. Ертең алдыңнан врач болғаннан кейін бәрі бір шығып тұрады ғой. Бұл бірінші семестр. Бірінші семестрде осындай сабақтар қатты қиын болған жоқ. Мұғалімдеріміз де өте жақсы, білімді мұғалімдер. Мына жақта білімсіз деген мұғалімдерді көрген жоқпын әлі. Өйткені сұрасаң бүкіл мұғалім айтады саған: апай өтініш, бағаң төмен болып бара жатса да, апай өтініш қосымша тапсырма беріңізші деп айтсаң да, ол саған қосымша тапсырма беріп, бағаңды кішкене көтермелеп береді ше. Сосын ешқандай қорқудан қажет жоқ сияқты. Екінші курста қалай айта береді екен. Просто бірінші, екінші, үшінші курс өте қатты қиналасың, 4-5 лағып жүресің, ана жақта мына жаққа деп. Білмеймін, енді мен екінші курста қатты қиналған жоқпын. 100 бетті оқымасам деп па. Жоқ, микробиологиядан бір қиналдым. Өтірік соқпай қояйын. Өйткені ол сабақта бір сабақты өзі 100 бетті оқу. Мен сол кезде қатты жыладым. Неге бір сабаққа 100 бет қойып тастаған деп. Өйткені ол кезде қиын болды. 100 бет бір сабаққа деген. Сол жері қиын болды. Генетикадан кейбір сұрақтар қиын болды. Оны талдап ары қарай оңай болды. Оның ең қатты қиналған сабағым тағы. Қалғандар оңай сияқты. Еще анатомияны люблю прям. Биохимияда оңай болады. Мен еще биохимияны айтпай кетіппін ғой. Биохимияда өте маңызды. Еще ең осы модульдің плюс жері мысалға неврологияға келдік. Неврологияда анатомиясын, гистологиясын, физиологиясын өтесің. Одан кейін бізде РЗЧ-ға келдік. РЗЧ-да анатомиясын, гистологиясын, физиологиясын и плюс сол жерде туындайтын аурулар, яғни генетиканы, одан кейін соның биохимиясын, химиялық процестерін өтіп кетесің. Сол жері өте бізге плюс болды.
шатаспаймыз да, мысалға мынандай деп жүрмейміз. Мысалға миды өттік, мидың анатомиясы қандай, физиологиясы мынандай, одан кейін гистологиясы осындай деп. Мысалға жыныс мүшелеріне де келген кезде осы жыныс бір прикол болады сол кезде. РЗЧ-ның бізде физиологиясына келген кезде өте анандай, енді жыныс мүшелердің физиологиясына келген кезде кішкене бүкіліміз күліп алғанымыз бар, кішкене ұялып, апай да сол кезде күліп жүрген. Ана жыныс мүшелерінің қызметтерін айтамыз ғой, осындай деп. Сол кезде бір қызық айтайын десең ұяласың, бірақ сен врачсың, бірақ айту керексің. Сол кезде баға үшін бүкіліміз айтып шыққанбыз. Сол кезде күлсек те ұялсақ та, енді врач болғаннан кейін болашақ врачпыз ғой енді деп. Одан кейін бізде физиология, микробиология, негізгі сабақтар анатомия, гистология, генетика, биохимия, физиология. В общем, бүкілі маңызды сияқты мына жердегі барлығы бар ғой. Бір демалатын сабақ жоқ бұда. Бүкілінде оқисың, тырысасың, содан кейін аласың. Қатты қиын емес оқысаң. Мысалға ми негізінен 10-15 минут мен де мысалы сабаққа отырам, бірақ оқығым келмейді. Тек жатқым келеді, сотка көргім келеді, либо су ішкім келіп кетеді, бірақ жоқ, отырам деймін да отырам. Отырасың, жазасың. Түсінбей бара жатсам оқимын. Сосын оқып жазып тұрып. Көбінесе менің ең минус нәрсе мысалға анатомия, сондай көп сабақтардан жазып не істейтінім ше. Сабақ оқитыным мысалға 100 бетті мен жазып үлгере алмаймын ғой. Сол үшін ананы оқи салайын десең оқығың келеді, бірақ түсінесің жартылай емес. Ал сен жазып оқысаң анандай прям түсініп бір рет жазып оқып кетесің, болды, сразу тұрасың сабаққа қарап айта бересің. Сол жағы менің плюс, бірақ минусы да бар да. Бірақ мен анатомиядан жазып оқитыным бұл плюс болды, өйткені анатомия бәрібір күрделілеу ғой. Нервтер, әсіресе нервтер кішкене анатомияда қиындау болды. Қай бұрыштан қандай өрімдер түсады, сол кезде қалай нервтендіреді, қалай барады, ол қандай бөліктері, метамерлі деген сияқты көп сондай. Бірақ анатомия маған ұнайды. Сол енді екінші семестрдің екінші бөлім етіп шығарып көремін осы жылдың аяғында, Алла қаласа. Экзамендерді бітіргеннен кейін немесе экзаменнің басында. Мен қазір екінші экзамен кезінде осы бірінші семестр туралы айтып отырмын. Бұл да бір мен үшін естелік болып қалатын сияқты. Поэтому ютубқа бұндай видео салып, сразу қандай процесс болғанын, мен түрім жаман болып қалды, ой, мен киім жаман болып қалды. Экзаменнен дәл осылай шықтым. Сразу келіп осылай айтып отырмын. Өйткені блог түсіру маған ұнайды, бірақ сабақ оқу да маған ұнайды. Әсіресе анатомия деп анатомиясын қоймады деймін. Сол. Одан кейін 3-ші курсты да айтып 3-ші, 4-ші, 5-ші курс бүкілін айтып жатырмын мен. Давайте сау болыңыздар. Удачи барлықтарыңызға. Мен еще шашыма мән бермеңіздер, осылай түйіп аламын всегда, не учим болып қандай. Ойлайтын шығарсың, надо бір футболка ғана бар ма, или болмаса не мына шашы қысқа ма деп. Просто андай түйіп жүрсең андай күшті, да, шашың жабырамай нормально жүресің, ал мынандайлар шығып кете береді, енді білмеймін не істейтінімді. Мән бермеңіздер. Давайте.